Сәлеметсіздер ме? Менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін біз үй жағдайында дайындалатын тушенка дайындаймыз. Менің каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыз. Тушенкамыз өте жұмсақ әрі дәмді болып шығады. Міне осылай үзіліп тұрады. Сковородкамызге сұйық майымызды құямыз көз мөлшерімен. Және де кусок еттерімізді саламыз. Етіміз осындай үлкен бөлікте болуы керек. Міне етімізді осылай қуырып аламыз. Қуырылып болды екі жағы. Енді біз 200 грамм суымызды құямыз да жарты сағатқа қайнатамыз. Жарты сағат өтті. Жарты сағаттан кейін бір пиязымызды турап, осылай ішіне саламыз. Былғастырып, шамалы уақытқа қайтадан жуамызды қуырамыз. Жуамыз қуырылып болды. Енді біз тұзымыз бен бұрышымызды саламыз. Тұз бен бұрыш салып болғасын араластырамыз. Араластырып болған соң бетін жауып 15 минут қуырамыз. Қуырып болған соң 400 грамм немесе 500 грамм суымызды құйып, 2 немесе 3 сағатқа қайнатамыз. Бірінші осы салқын суымызды құйып алып, оттың астын қатты қоямыз да, бірінші қайнатып аламыз. Міне қайнап болды. Енді біз астын басамыз. Оттың астын басып, 2 немесе 3 сағатқа осылай жай қайнау қажет. Менің каналыма тіркеліп, комментарий қалдырып, лайк басуды ұмытпаңыз.